Assalamu alaikum, hörmətli ekran aldı görmələr. Bugün sizlərə sağlam həyat proqramımızın ikinci sanını sunuvatımız. Bugünkü əziz mehmanımız aldınqı sandikidək yenə kəsbi balla doktoru İlminur ədimiz buldu. Xoş gəlsiniz İlminur xanım. Xoş buldum. İlminur ədə biz bu sanda siz bilən Adem bədindiki, yəni Adem bədini kərəkli boğan mühim mineral maddələrin içindəki tömür maddəsi. Tömür maddəsindəki kilib çıxan kisəllikləri və onunki ilaqı aldın eliş usulları haqqıda söhbətdə bulmuz. Aldı bilən sizdən qanazlıq deyən nəmə? Yəni bu haqda, yəni qanazlıqınki haqqıda qısqıcı bir düşüncə verişinizi tələb qılmə? Məqul. Assalamu alaikum, görülmərlər. Bu ikinci qitimlik proqramımızda, bizdə ən köp işirəvatqan qanazlıq toxusunda proqramımızını sizlərə sunmaqçı bulduq. Bu sağlamlıq proqramımızını mikriban Allah'ın hamımızda mənbətlik birçini Allah'tan tələyimən. Həmiş sağlam deyən toxusu da Allah dalarının hər cəhətimizin sağlam qılışını tələyimən. Yenələ bu qanazlıq deyən proqramıqa kilişdim burun. Biz aldın qeddim şu sağlamlıq haqqıda ballarımızda köp işirəyətən məsələ toxusu toxtulumuz deyən toq. Şunun qa bu tömür matiskamlıq qanazlıq toxusu toxtuluşunu zörüyyət dəb bulduq. Bu proqramıqa çıxışdım burun, yəni ikinci qeddimlik bu proqramı qilişdim burun. Zaten bizdən qolumuzda Safakuy, Selim Paşa, Zeytun burun təvəliydi ballarda təşürəş ebbadıq. Bizdən mühacirətdiki ballarımızda qanazlıq qas dərəcədə biz oylağan, biz özümüz diagnoz qoyuqan qanazlıq bilən laboratorluq təşirəşdinkin, yəni altın standartdaydı, şu ölçəyim düşkən qanazlıq qancılık bir səddəyən digən noxta təşirəş əbbadıq. Bunlarını deyişdim burun, mənmiş qanazlıq ufquminin ki, kən köləmlik məna birəqən noxtası bir toxtuluşun toxtuluşun tabimə. Əmdə bu qanazlıq dünya boyca etqancaqda, yılıqı 2000-lər insanda körüldüğən bir kizəlik. Bu qanazlıq deyən vaxtında tömürün maddisi qamlıq səbəbini çıxırdıqan qanazlıq mı? Tərək tapqan dövətlərə qarğancaqda tərək qımıqan, ya ki tərək qıvatqan. Qıvatqan bilə köpüncə rayonları, yəni namurat halət yaşaydıqan dövlətləri köp işirəydi. Demək bu, turmuşunun ıstımal seviyyəsi ilə münasirətik boğan bir kisəlik. Əndə bu qanazlıq deyəncəqda biz nöqül halda turmuşumuzda tamaq yaxşıymışsə, oruq bulsa, zəib bulsa, yakımısa, balı acizub qalsa, özümüz acizub qalsaqla bizdə qan az, dəblə hüküm qalımız. Bu, xəliqnin ki, işbadisi xəliqnin ki, adli tildiki qanazlıq. Amma bizdən biyyət söz əydəndə tibbi nöqtədiki qanazlıq. Bu, işqisini pərxiləndirişimiz gərək. Əndə qanazlıq deyən vaxtı da, Əslədə qanazlığının alamətləri bayqalıqan deyin ki, kişilər qanazlıqı nisbətən mən qanazlıq bayım gedib doktorxan bilib təşirirdi. Heç bir insan normal hədədə mən qan azmı, köpmü odab doktorxan bilib təşir etməkdir. Əmə namad birə taş kisəllərə yolqub, ya ki, tuğut geriyanda, ya ki, oylmaqan başqa bir kisəllər səbəbini doktorxan verib qalancaqda, məsələn, qan təhlilə nəmqısaq, qan təşirgən çəqda qanazlıq çıxıqqa səhəməndə qanazlıq bağqədə bildiqallar həm bağ. Adi xəliqmiş proqramını köyəndikin, məndə qanazlıq bağımı, yoxmu deyəncəqda, ən aval qanazlığın alaməti özü bağımı, yoxmu üçün biliş gərəkci. Bu, çünki ailədə diagnoz qoyuşunu tələb qıldıqan bir kisəllik. Çünki bu, yeməklikdən kildiqan istimal seviyyəsi bağlandıqan kisəllik boğalıq üçün, bu, doktorxana verib, alayədə diagnoz qoyduğuna əməz, künlük turmuşumuzda ailədə bu diagnoz qoyalayadıqan kisəllik. Ondaqda qanazlıqda körüldüqə alamət deyəncəkdə bu kiçik balla özgə alamətini bilənməkdir o. Mən ballaqı doktoru bulu sübütüm bilən, məsələn, bizdən aldığımız gəlgən balların köpünsini zuqan bulub qalan, ya ki, ökiyallığı, ya ki, qosaq ağırıb qalan səbəblər bilən qan dəşirəyimiz, şu cərəndə balanızda qanazlıq bakiyaya deyimiz. Amma bu kiçik balla bilən çoğunlarının pərqi var. Məsələn, çoğunlarda nerv sistemizdə, teri sistemizdə, anandikin aşqazan üçəy sistemlərdə hər xil alamətlər buldu. Bulub məmuşu, çoğunlardır ki, ayarlardır qanazlıqda qatdıq çarçaş, özünə qaçalıq harğın eskiliş, unay çeçiliş, uyuqsızlıq, iştahsızlıq, tamaq sınmaydıqan, önkə bədəllərə tol yarı çıxıdıqan, çıxsız köp tisaqaymaydıqan alamətlər buldu. Önkə hamildar ayarlar bilən, məşu aylıq kesəl olduğun ayarlarda alayıdı, pərqlə buludu. Amma mən ballanın ki noxtusda kiçik balla köp jıqlaydıqan, bulub bu vaxt ballanın ağızıqa köp yarı çıxıb qaldıqan, tolu zuqan bulduqan, önkə zuqan buğancaq tisaqaymaydıqan, önkə ballada iştahsızlıq. Ananı yaxşı inməkdiqən, həm qoşumçı tamaqlanımı yaxşı yeməkdiqən halətdə buğancaqda toxtabdı, minən balamın kilisi uyuq yaxşı əməsdəyisi, kaltisikamlıq təb oyləyirdi. Amma qanazlıqdır mı,
балада кис яхшы хулямада көп тәлен айк балан булуду. Буның өчен мушу кичик балдар ва аяллар мушу каназлыкта балдардагы аламат карап, мәйле бал аламат булсын, булмасын, мушу балның саглам бер чоң булышы өчен кан азлык бамы дигән ноктада янала докторханага бер бериш керек дип карайм мен. Ондакта буныңки сезнеңки деп өткәндә каназлыкның аламатларын айты көпкене деп өттәңез азыр. Без ватандан айырылып чәтәлдә яшәватыбыз азыр. Мушу мөхит алмашкан асаста, ягъни мөхит алмышныңки каназлыгымызга тәсир буламды. Мушу хакыда азрак төшенче белгән булсаңыз. Әмде бу ноктада изнеш тугры келде, чөнки мен бу мөхиткә нисбәтен яңа булганлыгым өчен изненмәй торып бер фикер катнаштырышка без тугры кемәйткә. Бу ноктада изнеш яндам түрекләрдә туылып аткан балларда хамышлык кеселнең ки найт юқыр икәнлегене, яни лаква кеселе. Буның ки анадагы каназ косакта вакытта каназ белән мөнәсәбәт барлыгыны, бу аналарның һәм каназлыкта найт игыр дәрәҗәдә икәнлеге. Бу каназлыкның асасы булайлыгы җимәклек ноқтыстын, яны бірсіге әлгі ачық жайын көп ішеш, қақфәні көп ішеш, кетісі вақтыды ұқылмасылық, ашты күндізі көп ұқылаш, мұш бәдәнеке әлгі өздірінің өзгіршігін сіпәттен, мұш мойеттікі нұрғын, емеклік, хава, әміңіз тәсірі бар ке. Ама біз ұйғырла бе кәген дейін, мұш қаназлық неге біздің мойет алмыш өлі мұнасыт бағамыға деген жағда, бұны да Түркияның хава климатыны түшінішіміз тұғыр келдіген. Мәселінде Түркияның хава климатының ке нәмлеке бәк еғір бұғалық үшін, нормал райыланы бізді Истанбул тәвәсінің 74% әтрапы деген нәмлек. Мәселі башқы райыланы айта 85%, 90% етеген нәмлек. Ама біздің вәтініміз селіш тұрсақ, үрімчінің 24% кен нәмлек, Хотанның 14% кен. Башқа райларның кене демей тұр әлі вақыт мұнасытыны. Әмді бұйәді бұ нәмлік, біздің ұмыш төмір матысының қамлық қанда тәсір көсі деген жақта, мен халқымға шында бір адди тілвілен түшіндірішіне тұғырдапы мә, чүнкі менің халқымның бұ саңаламық программысының бір тамче озықанас, аш бір тамченің мұндан бір қысымын елішіне үміт қылым ә. Бұ нәмлік болғанда, бұ Түркияның хавасының нәмлік ашқан жақта, біздің бәдініміз тәсір көсі, біздің бәдендімі нәмлік ашы екен. Ашқан деген, мәселен, адам бәдінінің ішіндегі асақ маддының тұқымының серігі ұқсасақ, оның әтрапындағы иқы нәмлікке ұқсасақ, әгер нәмлік бек ішіп кеткен жағда тұқымның иқы немесе нәмлік десек, қойылып қалдыған. Яғымызды маддығы ниспәттен сүйіліп кетедіған, яғымызды кристалл, геж алады кеп қалдыған халат болған екен, бәдінінің елігі төмір матысыға башқа әрқандық маддының сүмірлік тәсір көрсетеді екен. Әмде бұ түріклерінің ке емек ішімекін тәтқыған вақытыда хава климаттығы мәселешіп, бұлан емек ішімекті мәселінде ой түрікілер таттықтың бәк таттық ейді дейміз. Ама бұ таттықтың еші бәдендікі нәмлікіне айдаш, бәдендікі нәмлікінің темполығын сақлаш үшін бұл едікен. Адатта таттық емеклік, адатта сүйдікіне айдайды. Таттықтың тәсі көп сыймағанда адамның сүйдік көп болды. Мәселен, шекер кесілі болып қасымыз сүйдік көп сыйдіға айқвала болды. Үшін оқшаш, нормал инсанларымы таттықтың еші арқылы бәдендікі нәмлікіне айдайды екен. Біз әмді Түркияға келгенде бұл хава климатын түшенсек, ой, немді бұл Түркияға келген адам ұқылайдыған болып кетеді, немді оралып кетеді, немішке кеселіп кетеді деген жағда, біз нәмлік темполығын вәтендегі халқымызға мастастыра алмаған екен. Шуңа бұл төмір матысты қамлық, яғни кальций қамлық себебінен шығатын қаназлықтарға мұхит тәсір көрсетеді. Ама бұл тәсір көрсетсе де біз мұхитты арылып жасамаймыз. Шу мұхитты түсініш, ізденіш, әм шуның мастасылы жасашқа қарғының шәрге басқан бір көзін қысы егендік, мұштаның емекілеріні тәтқі қылыш. Яке бұланың екі біткі чайларының тәтқі қылыш, бұланың екі өріп адатырды ішілтіп атқан әсірінің мұш хава климаты өлі қанда алақысы ба, тоғырсыз ізденішіміз тоғыр келедіке. Яне мұшаның екі мұйтыға біз масышымыз керек. Яне түріклерге ұқшаш бір әліқе. Әне емеклікте 100% масышып кетемейміз, чай ішіріміз, бұланың ашық чайларыны біз ішемейміз, емекліктілерінің біздің ләғімен полу бұлады ек. Лекен біз ұйғырланың ке балырға ниспәттен түріклерінің балырда қаназлықының ке юқыр болдығалығын еме докторлар білен көрші арқылық бүлдім. Неміш қайдығанда бұланың балылары көпінсі елгі қару көші емейдіған, бұлар өздерім көшіні бәк емейдіған бұған декен. Біздің ұйғыр балыларда, мәселінде 20 балын тәшіраш әппадық, 3 балды қаназлық шықты. Ама қаған балы қаназлық аламыты бар, қаназлық немісті қан тәшіргенде шықмеді. Бұл немой деген жәк, біздің ұйғыр балылар біраз яқшы деген кеп. Ама біз мүшенің мойтын түшенмесек, еңіла біздің қаназлық немімізге тәсір көрсетеді деген кеп. Ondan sonra şu kanazlık ve bedendeki tümör maddesinin yetişmezlikten kilip çıkadığı akıbetle yani bu akıbetle gibi biz kanda kısa akıbetlerini aldın ala alayımız kanda ilgi nimi sebepten kilip çıkadı o muşakkada çoğunca belgen bulsanız. Әмді қаназлықның кейі түріге азырақ нәзір тасашық тұғыр келді. Көпінші қарындаштырымыз болып мұ біздің вәтен тәвәсіден
мауэлгэ химилик кураланы тадқылдыған якумысы әшеады тәжірбі қылдыған райулар білән, мада әлгэ нормал езі мойтлардыки инсанланынке мада қаназлықы ниспәтін кіріптар болуштың түрлер хәм оқшымайды. Әмін біздің азыр бүгін күпуд салам темес, төмір матыс камдық бұғанынке, яны мош ноқталға мәркәз ішіміз керек. Деке шындақтым о, халқымныңке мош салам программыз көйген вақты да қаназлық десе, ә, бұры емеклік етмесік бітін я көмесі тамақын яқшы емей мұшта болып қаған деп сәл қарап қамасын өтінімі, адди ойлымасығыны үміт қылымы. Чүнкі бұл төмір, Құдды бір үйіні сағанда төмір білән әтрапыны қомағанды, бұл адамның бәдіні тұтып тұрдыған бірден-бір мадда төмір. Ама бұл төмір мадысы адатта бәдінімізді мәсенде қиырған, қызылыққан өжейлері қиырып, өзінің елгі ұпыраш вақты кеген жағда бәдінде запас төмір малтын сақлайды. Бұл төмір мадысы өзгірді. Шын үшін бұл төмір мадысы нәді сақлынды дегенде жигер, тал, илікті сақлынды. Оның башқа біздің яватқа емекліктің ішінде 20% төмір мадысы гүш түрдіке, тұқым түрдіке нәсілдің келді. 11% төмір мадысы сәйкөктат, мейвжевінің келді. Біздіңген бұл төмір мадысының кепчік сәбәбдіріне, емесе емекліктің көріп қаса, шиватқан сүйіміз, өзіміздің әсілі болған кеселіктерімізді тәшірмесек, әсілді біздің жігер талда төмір мадысы сақлынды дедік, қан сақлынды дедік. Әгер шиет кесел ұп қаса, о, яқы сақланмайды, сүптілі сақланмайды деген кеп. Шоңын төмір мадысы қамлығыны пәкатті жемектіклерін бағылап үшініп қаса қатты алышымыз. Бәдімізді асты характерлі кеселілі бағамы. Мәселен де, көпінші аналар мәнді сұрайды, ой, балам тамақ онда ейді құран, яны шында қан аз, я бір семеймейді, я өсмеді дейді, онда балада құрт бағамы, мәселен де, үш ейді құрт бағамы, онда ешіреш керек. Мәселен де, бәсі ешші олмыш әрләді, көпінші геморрой кеселілік сәбебеді ма, асты характер қан йоқты барады, мәселен де. Аялла, хамылдар мәзгілді, кесел болған мәзгілдерді қан азық болуды. Бұл қан азық әмі адамда көріліп бақытыған бір кеселілік. Ама оны оңшаш найт асан, оны қығылы болды. Декен бізді бұл қан азықның келеспісі сәбебіне башқы қан азық түрудеке кеселілерді пәріқләндірмей, ортақ бір қарашты қараймыз. Шәқсен мән? Адди ойлаймыз. Мәселенде біздіңке шлаватқа лақырмызда жәнім үшін жаңадың қан азықен, деп мұшы ешуен ғұрпәді, ешуен кәлдіқ дейді. Әмілетті олық қан азық сәуәбінілі әмәз. Әсілі де қан азық болып, кейін о, яман характерлік аққан рақығы үзгіріп кеткен қан азық. Мәселен, қан азық ненге жидді характерлік, асты характерлік, яқшы характерлік, яман характерлік, деп әрқыл түрі болуды. Шынығы мән көрі мән аталылар ненге балларда қан азық болса, балларға бір мәзгіл давалашқып, яқшы оңш алмай қалса, бұл балы күнді-күнгі бошап, күнді-күнгі зәйіплешіп, азып кетпаса, бұл қан азлық оңш алмайдан болуш мүшеке демей, бұныңға алайды бі тәшірш қылып, бұның яман сүпәтлік қан азлық мұмыз түріні айырып етішіне, бұл диагонызын еніп қойышіне үміт қылымен. Бұл программызда мүші қан азлықының келіп шық сәбәбіне емекліктілі көмей, Башқы қан аздықла білі әнем пәрқы ба деген әсті де қалады бір ұчық болған. Затын бұл емек түрідікі болса, бұны оңшап кеткілі болуды. Ама башқы яма қаректір қалса, оны вақты тұтыш қымса, ол кесел башқы түрге өзгіріп кетуді. Яны адды көмес кеміз, бұл қан аздықның кейліғі түріне білбеліп, шу бойынче давалыш еппірішіміз керек. Онда осы, айлдейліғі баллады қан аздық кеселіне башта сөзіліп өттіңіз. Мұшы әқті, анылы, айлды, мұшы кесені алдың әліш үшін қандай рөл ойыныш керек? Әмді бір аны болу сүпті білән, әмді мұшы қан азық программысыны таярлаш жерянда, шәқсен мәм бір төт баны аныс болу сүпті білән, балларымда қан азық бағымы ең мұ, бұл нұқтыда, мән затын әзәлдің татып, балларымда емек ішімегенге диққат қып келі келек. Ама мұшы төтінші балам келген жағда, мұшы амейлі вақытта бір интайм бір мұнасыпті білән, мән өзім сәл қарап келіп, шу жағды бінайды, еғір бесім білән интайм қатнаш қалғым үшін, озық етішмей, балам 7 грамм қан біле тұғылды, кішік қызым, 7 грамм қан. Әдетте 110 грамдың төен болса, қан аз. 7 грамм қан дегенге чоқым қан салымыз деген халетті тұғылды ол бала. Әтті бара-бара үшті тұғылып, үш ай ішчеде бұл баланың қан грамм төәлешке башылды. Әнді бұл әмелі бір кепіні десем, мұшы қан азығыны қан салымыз дегенде мен қан сағызмаймын. Мен өземінің чоқым оңшап кетімен дедім. Бұның үшін қанда қылдым десе, бұл балының кей күнділік емесшіген айты диққат қылдым. Әм өземінің қан толқылашқым, өземінің қан азығын кей өземінің қан толқылашыны үзчіл әппадым. Оның башқа баламығым ұшу үзчіл қан дорысын 8 айлық үшке толық бәдім. Оның кей бұл балының тамақ едіған вақыт кеген вақытыда, әр күні Ашындағы өзіміздің тұрмышыдам, ашында жегер, гөш түрдіке, тұқым түрдіке. Әтті о балыны килосаны 1,300 кг. 9 ай тұғылған білен 1,300 кг тұғылып қаған. Чүйі кейін-кейінді операция болу сәбәбі білен бала азы тұғылып қаған. Ама айсаны толық. Шы 1,300 кг тұғылған балыны
Әмді қазіргі вақытыда 10 яш кірді найды сағылам. Әмді шу балыны пәпіліп, кечік күндіз шу балдың башқа ішқа ішқанан әсі көңіл өлмәй беқіп, 3 яш кіргі жіп қалықта елгі балды пүтілі қан азлық, ашы өздегі пүтілі ашында азлықның әмісі пүтілі йоқалды. Демек, бұл неме деген жағда айлыда, мәселен, қосқыңызда вақытыда өзіңіз қан аз болсыңыз, әгер балыңыз ашында қан аз, азы тұғылып қалған болса, ой, әмді мында тұғылып қалды деп бәл қойып әтмей. Өзіңіздің күтшешке әхмет беріп, доғырланы вақытыда үзжіл қолынышқа әхмет беріп. Бұл қаназлық не? Төмір матискамлық қаназлық не? Тамамен оңшап кеткілі болды. 100-100. Ама бұны оңшамасының бірден бір сәбәбі, ата аның болып, аны болғы үшін үзжіл қолланмасығы балырға әмі үзжіл доғырыны беремесіге. Әм емеклік жәтінің үзжілікінің сақлиямастығы бұл яғыман әқыбатының кәлтіріп шықырды. Шынуға өйді бір әмесі балдыр ұшақ анылырымыз балдырды қаназлық болса, бұның емек тұрды үзініші, анық балының ке, мәселен де қәвзиет осы қәвзиетіні оңшы, баш қошымшы кеселік болы, оны қошымшы давалышы, әм өзіні имбатқан болса, өзі қаназ бағы мұ, ұқ мұ? Шынды бір тәшірші, әм Түркияның ке бір яқшыры тұғылып, 3 айлықтың баштап қанды орысы берген, 8 айлықша ешқандақ бұл тәшірмейлі берген. Қан аз боламды, болмамды, чоқым берген. Неміш қай деген жағда, хамилі вақытта чоқым ана азызылған екен, норман қан халтыны сақиянмайды деп, тоғылған балығы берген, 8 айлық дейін кейін қан тәшіріп нормал болса тоқты деген, 8 айлық дейін кейін нормал омай қаса 1-20 айшықша давам қылген. Хәм бұл қан дорларыны хәқсіз дөләтін тәмілейдіген. Бұл артықшылық не халқымыздың белгілішіне үміт қылмайды, чүнкі біздің вәттенде онда хәқсіз тәмілейдіған, хәқсіз онда давалайдыған, онда іші жоқ. Ама Түркияда туылған балының 50%-ні де қаназық туылғалық үшін дөлет бір тұташ. Әр қандық балы 3 айлықтан башып 8 айлықша қан толқылаш керек деп, бұлар қанын бекітіп әткенге. Бұяда мәселен амил болып туққан аялла мұш қаназық жәтін сағлық ошақларға беріп, хәқсіз шу дорыны еліп балдырға ішлесі бол деп қараймын. Сіздің демекші болғаныз, яғни кішік балаларымызды кішіктен тартып көз түсіміз керек. Менеңке оқыған материалдарым бойынша бебек, яғни буақ балаларда елгі жық күлімсірмәслік, мәселен жық анадан менің балам күлмейді, анадан кейін аузыдан шөлгей ақуды, мәселен шөлгей ақынайлық кішік балаларды жық сөйіміз, аузын мұнда қығандан ақуды деп ашты да еткен, лекен бәзі бір елгі мұшу тибабетке алақыдар материалларда ашу балынынки күлмәстіке мұ қаназықтан кәп чықыды деп ашта дейді. Яны мұшу тоғыр мұ деп сіздің үшін сормақ істім. Шу мен байым алды деп өтеп кетті, мұ неріп сесімі тәсір қылды деп. Мәселен, чоң адамна қаназлық болса, чоң аялларды болса, біздегі яшқа аялар болса, оңай чечілдіған, атчылайдыған, теркедіған, біз мұ нормал күләмейміз. Көп атчылындыға әкфал болуды. Ама кішік балада ашу неріп сесімізді контроль қылды, бірақ хамышлық. Дәвәңілік, жимығырлық ашына халатын. Чүнкі балынеке, балдық қаназлық неріп сесіміз тәсір қылды. Әмді ол балының күлмәстіген нұқыл алды төмір матысыдың сәбәпті қаназлығы балап қойшық болмайды. Деген қаназлығы мәлім дәрже кеген жағда балының неріп сесіміз тәсір қылды. Шын үшін нормал бұбақ балық бір күнді бір сағаттың шық сағат әтрапыда күліш керек. Башқыла күлдіргенді мәм күліш керек. Әгер онда болмай қып қалса, чоқын бір қаназлық жәтті бір мәселі бағамы деп. Чүнкі біздің әң авал бүтін кеселінің кепші қымәбәсі қаназлық болған деген бұл жәтті тәшірәшке әхмет беріш керек. Яғни иншалла бұны кім бұны аңлаған деген халқымыз диққат қылып балаларын көздеп қалар. Әмсі қан азлық төмір маддасы жетішмәслік мұшақыда кеселлерінің келіп чықыш әхвалыны түшендіріп өттіңіз. Біз бұны айылды қайсы жәттін, яғни тән саламаттығымызға тәсір еткізген кеселліклерінің алдыны айылды қанда ала алаймыз мұшақы түшендіріп өттіңіз. Әмде төмір маддасы қамлық бұл қан азлық не, мәселен де Гөш түрдегі емекліклерді болып мұ, мұшу қалы гөш, қой гөш, қызыл әтлік гөш емес, тоқы гөш есап емес, мұш түрдегілерді 20% гөш түрдің келді дейді. Әмді қазіргі шырайтымызда әмді әм айлының ке нормал бір гөш істимал қылыш имканет я ба, я йоқ. Екі мә Түркияді ке мә емекліклеріні ізініш дерейінде, мұш қаназлықта қолындыған емекліклері тұғырсыз іздендім. Мен байым деп өтеп кеттім, бұл мейві чиве, сәй көктатта 11% әтарапыда төмір матысы келуді әбәдәң үші. Онда бұған ке, біз еңілі гөштүрге ихтияжымыз ба. Әгер гөшіні қыламсақ, тұқымның серіқіне чоқым давам қылышымыз керек. Қазір Түркияді қарсам, жегер
көштім қымбат тоқтай екен нұрған аталаш балдарға шыны мегіземегілі ама менің тәусия қылдығыным қаназлықтың дәресі қараш керек баламды қаназ екен яғни менде қаназ екен деп лайық ани исан болды екен 3 күн епіп мақөктат исан болды екен 3 күн епіп 3-ші күні ама мейвенес болды екен 3 күн хақтан алған епіп емес қаназлықтың дәресі қарап шығым қан толықлайдыған төмір мадысын толықлаш керек әмі бұл төмір мадысы нәрден келді дегенше әсілі Даташкан төмірінің төміріне шуны химилік тәркіпілі алаштырып ясайды бұны. Тибабетті, ғарып тибабетті. Әсті бұл төмірден келуді. Шуны бәзі алмағыд мұқын тұқып бұл біз пайды қылды кәдейді. Тұғыра пайды қылды. Лекен оның сүмірліше көштүрдікеге оқшымайды. Әгер де сізді қаназлық дәресі бірінші дәрежені, ікінші, үшінші дәреже өтеп кеткен болса, чоқым төміріне ешіңіз тоғыр келді, сырттың толықлаш тоғыр келді. Бұның үшін әмді бұл төмір мадысына қанжақта, мен әмші ұйғыр халқымын тәвсия қылдығыным, Түркілерінің кей, мәселен, тәвсия қылдығыны, мұшу почақ түрдікі нәсілеріне көп тәвсия қылды кен, қызыл почақ түрдікі. Оның кей, мау құрық ел емеш, оның басқы бұланың ғар қыл көктәт сәйлері бар кен. Лекен біз ұйғырлар бұланың кей, көктәттірін бәк массаж қық бұламыған кен. Біз еніла өзіміздің мұш Түркиядеке милли тибабетті қолынуатқан дорылырмызға әхмет берішіміз керек деп қараймын. Мәселен, милли тибабетті мұшты құрлық докторларыла көрешті, сіләміш қаназықлаға. Мәселен, бейді бір нем чықыдық. Көпінші адамлар аяллар баса, яғы ешшуңарақ балы баса, мұнда қарып қаназық кәдіп тибабетті тұмыр тұтып қаназ, үрек қан етішмейдген, меніңіз қан етішмейдген дейді. Ама бұлың докторға апаса, чықмайды қаназ. Мәм ашын сормақ чытымы да. Тәшуген деген қаназлық чықмайдыған, төмір мадысының қамлықын білгіл болмайдан да, Рошен бір әйліғі алайдылығы ба бір төмір мадысы ба деп тұғырлық аңлыған дем, ұл қайсы түрге кірді, оны қанда қыған жағы білгіл болды. Мәселен де, ғазір әмді үлкі мүшеде бір қыл зидетлі көз қырыш пайда болды деп, шоңы бәзілі дейді, ой, тибабәдігі басылы дейдіңе кеп, шо қаназылы дейді, тәшірсек сақ. Бұл ялған жағы докторының кепі білмейді ке дейді, әмілі ұндақ әмәс жоқ. Бұл қан азық деген жағда, біз қан неке, мәселен де, түркілерді анамей дейді, пинші өне, мәселен Қытайшы пинші дейміз қан азық не. Бұна дейді қы, пәрі-фәрік яймадап, мада қан не, тұпиян қы тәшірейдіған, төмір мадысын бақсыз тәшірейдіғалыр ба. Тибабәдің ұнда тәшіреш немелер жоқ. Диагноз қойғыл боламды деген нұқтыда, мен халқымға бір үштір бәмекте. Мен бұл тибабәдінің кәсіпі доқтор әмәз. Деке, мұшы қаназлық тұғырсыз үзініш жерінде, шу тибабәд доқторларының ұсты доқторларыңда көрештім. Деген деген бұл дейді, біз қаназлық не, мәселен, тұтқа вақтымызда, мұшы мизаж қарап, ұла қан томырын тұстуды, өнке қылыт қарап, мәсі бәлғам қылытты, қан қылытты дегенде қылытланы бүлдіген. Томырыныңке пәс, түән соқшы білән, бұш қанныңке айлынышыныңке нормал болмастықы, қанныңке соқшы, томырының соқшы болмастықы білән мұ, қан азылыққа бұла диагноз қоялайды. Әгер шу диагноздың кейін ла, докторға бір тәшірсіңіз, қан нормал шығып қалса, демек, төмір мадысы мәлім бір нұқтыға түшімген халатта. Демек ші бұған кепім, Милли тибабеттің диагнозы, ғарп тибабеттің диагнозын балдыр қойылды дегенге. Ама милли тибабеттің қойылған деген кейін, милли тибабет бейвастыла ма төмір мадысын толықлаған деп диагнозы дор бәмейді. Ұла қанда қылды десе, бәденді сақланған төмір мадыларының ке үшейді сүмірлішіне. Төмір мадысы нәзі сүмірлді деген жағы көпінше үшейді. Оңшық бармақ үшейдіңіз, үшейді сүмірлді. Шы сүмірілдіған, төмірінің бәден сүмірсін тізілдіған, мәселен, дұғырлайын берді. Мәселен, әттіген қызыл күлқан яң, пүні күлқан яң. Чүнгі пүні күлқан қызыл күлқан ашқазан яқшылайды. Ашқазан яқшылған кен, үшер әркеті яқшы болды. Үшер әркеті яқшы оған кен, ұ тамақтың кен. Тоғыра мешеді, мойын бір нұқтың есім келді. Төмір мадысын толықлыған жағда көпінші аялла дорыны бәйгендіген іш ұсылғы пәкәт де қатқымайды. Бұл мәне төмір мадысының дорысын ағыныңыз білән, балдырыңызым төмір мадысының дорысын бәйген жағда чоқым тамақтың кейін баллада 25 минуттың, 20 сатының кейін, чоңыла 45 минуттың кейін төмір мадысының дорысын іш керек, тамақтың кейін. Тамақтың бұры ішіп ашқазданғыр, ой, о дорыны ашқазданға қарекі тоқтып қойдым. О кеслаталық дора. Тамақтың кейін әділім ішкі болмайды, тамақтың алдыдыл ішкі болмайды. Аш құлсақ ішкі тек болмайды, оның тамақтың кейін 45 минут. Бұның немі асасы ба деп сұрысыңыз. Тамақтың кейін 45 минутның кейін тамақ бүтілілі кеслатта, ашқазан кеслатасы ұл алыш арқылық кеслатта ажыртып шықырды. Бұл ашқазандың оңшық бармақ үшей арқылық үшей өткен вақтыда төмір мадысы сүмірлігіліш жерінде лазым бұған кеслатаны ашқазанды емеклік ажыртып берді.
Бұны үшін мұш доғырының іш сұлғы бәк деқат қылыш керек. Оның башқа мұш балық доғыр бәген жағды мұш доғыр берілген вақытқа әмі деқат қылыш керек. Шынуға әмді бия дәлгі қаназлықына азыр сіздеген бойынша түмір мадысының мәлім бір дәрежі түшкен вақытыда немінде әлгі қан тәшірәшті іш балынды. Ама милли тибабет әдет кішік баланың томырын тұтып диагноз қоймайды, аламетті қарап берді. Ама біздің көпінші ұйғыр халқымыздың мұш өріп әдетке емек әдетті ізініп бақсан, біздің әттігенде бадам яңақ ешіміз, үзім, құрық үзімләні ешіміз, гүлқәләні ешіміз, әнкен мұш әттігенде хәсәл сүйілдің ешіміздің әмісінен ке ақырқы ноқтысы ашқазан вә үшетке түмірмәтісің сүмірлішке пайдылық кен. Әсі біздің әждатларымыз үшіні біліп, біздің нормал емекілігіміз үшінді қан ке, біз ашының тәртіпіні бұзған декелі, біздің бәдімізді сүмірілдіған нәрсе нормал жайық сүмірілмейді екен. Яғни емек ішмекімізге де қатқымай тәртіпсіздік қылғалықтан келіп шығады екен. Әмілиятта мұш хоттанының гүлқан, ғазырын пінні гүлқалын ясы қолдырып тұғы, бұл бейвасты төмір мадысын толықламайды, ама төмір мадысының ке сүмірілішіне лігір сұрылды. Яғни бірсіге, бұл төмір мадысы егенден кейін мәйлі чоңыламайлы балада қауызет көрілді. Бұны айтып қатты ыстық доғыр болғалық үшін, әмін осы деген хемиялық тәркібінде бәдендегі суны татып алған болу үшін. Шының үшін чоқым әт дегенде төмір мадысы ішіп жатқан қарындастарымыз, я балаға чоқым 20 кило, кішік балаға 200 литр суны әт дегенде хәсәл үшін чоқым беріш керек. Бұндай қылыш арқылы үшейтке суны толықлаш керек. Егер қауызет бек егер кеткен жағда, ол төмір мадысы яқы сүмірілмейді. Бұл нұқтады ма, әмін халқымыз өйді қыла алайдыған іштеп қараймен, чоқым бұны, иншалла бұның бір мәнпәті болды деп қараймен. Найды түшіністіктілі сөз деп өттіңіз. Программының башларды деп өттіңіз, қан азлық кесілінің ке, яғни күнділік тұрмышымызда рөйі бесімға, яғни рөйі сағламлықымызға тәсір ақыды қысқынды түшінші беріп өттіп кеттіңіз. Ашу ақыда ақыды бір тәпсілер ақы түшінші бәген болсыңыз. Әмді бұл ішкісі 10 таң асып жүн. Мәселен, рөйі түшкілік тұрмыш бесімі, ғам, қайғу, хәсірет бұла инсаны іштейіні тұтыдыған. Әлгі бір нәрселер егіз кәмейдіған, түшкілішдіған, бәдән азызлышыдыған, хорылышыдыған. Онда бұған инсан азызлашқан кеп бәдән функциясымы азызлышыды. Бұл қыл халет білән, әсілді де төмір мадысы қамлықтың кеп шыққан ашы аламетлі оңтан асып маңады. Мәселен, сізді төмір мадысы қамлық қаназлық жоқ. Деген рөй түшкілік, азызлық, ғам қайғу ба. Бұл ұзын дамымын іші вәгендікен, бұл оптиматик алда Hormonlarının ki normal işlep çıkış təsir küsudu. Bunun dinkin ciğerinin hizmetine təsir küsudu. Ciğerinin hizmetine təsir uçturgan dikilla çoxum talına hizmetim təsir uçuraydı. Anan dinkin bu bütün aş kazan sistemistə muş maddalarının sümürlüşü ya ki sümürlüməsliğe təsir küsudu. Şunu olan bu tömür maddalıq, kamlıq, kanazlıqını ruhi cihetindeki bu atkan nəsə küçəyi duydu. Əgər də sizdə Төмір мадысы қамлық әсілді қаназлық болып, нервіңіз аджіз, шында рөйі кейпиятыңыз түвен, орық, зейп ашта болсыңыз, аз сіздегі рөйі бесім текім артып барыды. Шыныңға бәдәнінге бәдәні сағламлық білән рөйі сағламлық оңтан асып. Мәселен де, хаятымыз алайлы, сіздің хаятыңызда сіздің рөйетіңіз тәсір қылдыған, яғы вүжудіңіз тәсір қылдыған, яғы хаятыңыз нормал кішілік мұнасыпетті нұрғын инталлағы дұчары олысыз, ғам қайғу, хәсірет, пұшман қылдыған, азап чекедіған, Ішіміздікені башқылағы дәппірәмейдіған, азаптылыңыған бірақ азаптылымыз ба. Шында яшыған вақытымызда чоқым біздіңге ашқазымызға тәбей халда нерв характер тәсір күсі. Мәселенде қалымызда бір іш тәсір қылды, біз ойш қаттық азаптылындық, ішімізді най дәрт тұл башқылағы дием мұдық, ішіміз қаттық ашық болған вақытыда ұйықымыз яқшы болмайды. Ұйқы яқшы болмаған де келілік, ашқазанның ке ғыдырлайдыған нерв тәсір көрсетіп, кеше-кеше ашқазанның қызмет яқшы болмайды. Шын ұйқысы яқшы болмаған адамдардың көбінісі ашқазанның ке әрекет яқшы болмайды. Бұл ашқазан яқшы болмаған де келе, үшейінің сүмірлеш қызметіне чоқым тәсір көрсетеді. Чүнки бұл бір тұташ қызыл өңгеш, ашқазан үшей һәммесі бір тұташ маңдағы әзалар. Бұнда болған ке бәдендегі төмір мадысының сүмірлеші ең қыл тәсір ұшырайды. Мен яқында бір біздің бір туққанның ке баласы бар дей, кішік баласы, қанша сыныпта оқиды қазір. Ол балы пәкәт бойы өсмеді, әмді тамақым яқшы емес, балы бәк зейіп. Әмді аш балының ке тәшіріш жерейін жағда, ішідің шынында құрт балығы инықланды да. Ке ол құртын тазылап қан ке балды өзгіріш болды. Деке аш балының тұтылыш қабілеті жәйтін болсын, яқыма сайлғы балының ұлттырышы, тұрқы әмі жәйтін бен нормалығы шығып тұрды. Бұл кішік балады болдың аламет. Ама чоңла да, бұл рухи жәйтін сықылыш, болып мұ аялланың ке стресс кіріші, ғам қойғы құшы, бұл Тәбей алда, оптиматик алда, немесе емекліге тәсір көрсетеді. Деген көбінші аялы семіз.
Ой, мен қаназ жоқ, мұшында тұрса, мен қаназ боламын. Семіздік білен қаназлықтың ке, ондайлық ұнтанас мамайды. Бәлкім семіз болсаңыз, қаназ болышыңыз мүмкін, орық болсаңыз, қан көп болышы мүмкін. Бұл екен, сіз дегенде, қазіргі мұш Түркияды ке, бізге болатқан бісімла, чоққымыздың ашқазан сестіміздің, әстен нұрғын кеселлерінің ке, баған ке, қарандық тұрған басым, сен неріп қарайтылық ашқазан ялық ке, деді, сен тінішлансаң, рөй жәді, өзің таңсаң, яқшып қалсаң ке, деді, мәсенде бәз вақтыда, мұш кейпиятымыз тәсір баққан нәсті, көзімізге тәсір қылды, мәсі, құлақладың тәді, мұш бісімла, Шынға біздің азы төмір мадыз қамылық болған бұл қаназлыққа біздің рой кейпиятымыз әлбәт тәсір қылды. Бұның үшін еніла оны дейміз, бұны дейміз, еніла әміш өзіміз қапқаған, өзіміз тәмполығын сақылышымыз бәкмайын. Яғни кейпиятымыздың яқылышымыз керек, оқса оны оңды мұ бір кеселік? Аламет, кеп шықылды. Әмді әдәді бәденіне аяш, пәріз, мәсен көпінші адамлар чинықш әхмет берді, өзінің кейпиятын таңшашы әхмет берді, өзіні тұталайды, әқан шипесілің кейінгі ташвитталайды. Ашта бір инсанлар бар, лекен әмі адам онда боламайды. Лекен рүйі жәттің сағылан болған адам, емеклікке чоқым декат қылалайды. Әгер әсілі дала, менің бір әң ақырды айдыған сөзім қалқымге, әгер аялларда, мүші рүйі жәттің сықылыш, ұқылиямасылық, жүрек санжығы болуш, бәдәлдірі бір ярла шығып сақаймасылық, көп ұқытатыш, кетсізді өнімлік ұқылиямасылық, күнізі бұсы чарчығандан кесік мұшыла болғанда, мен рүйі жәттің мұшыла азырық мұш бесінің тәсірдің бұнда боп қалдым деп диагноз қойып әтмей, менде бір қаназлық бар ма деп, бәдәніне бір тәжірибе жасау керек. Бәдендегі адатты құрықтаға өртілмей дегенде, бәдәнде қаназық болса, оны толықлаған жағда, рухи жәтім болып жатқан, бесім болып жатқан тәсірлерім азайтқыл болады, һәм ішкісіне тән нисбәті еп бағыл болды деп қараймын. Бұл сіз азырдап өткен рухи бесім, оны да сәтілігі қаназықтан келіп шыққан шырай татырып кетешлерлер көкіріп кетеш дегенде, мұнда әхвалларын нормалда 40 жастан ашқан аяллады жықырақ көрілді дейдікеміз, лекен маған нисбәтен біз азырғы яшыладым о, ашу жық көрілатыз. Шәқсен менің өзімді ашта ашыла ба. Демек ке, бұй әді мән өзімді чоқым, мәнді қаназлық бай ке, бұны бір тәкшіртіп бақай деген мұндақ бір түшенчек егі болшым керекілікін есі қылдым. Иншалла, қиырындашларымыз, дәрісілерімізді аңылған деген. Иншалла. Хазір сіздің деген кепесі ма, Дүния Сәхия Тәшкілатының ке 1972 жылы шықаған қаназлық өлчімі ә дәрежелері деп бір мәлімат ба. Бұның да 15 жастың 49 жақшы болған аялларда қаназлық көрілді қалық тоғырсыда мәліматтан айды көп. Демек сіздің ешіңіз мұ шының іші кірді деген кепті. Ама бір нақтың біліш керек, оқуатқан оқушыларда бірдәмдік беші қиып кетеш, отырып қопсылы беші қиып көңілі айылып кетеш, құсқа асы тістіріп кетеш, ағыздырып нәвілер тәріптіріп кетішінен бұл бей бастылы қаназлығына мұнасы өте. Бұны яна қан шекерінің дүшік, яна қан шекері, мәсен Қытай дүші өтіңі деп қойды, шекер төәлік бағымы, мәсен бір тал кәмпіте явасыңыз, яғы бір әнәсін іші явасыңыз, дауымалық қошысыз. Бұның пәрқі білен қаназлығы пәрқіне біл-біліш керек. Ой, мәнді қаназды дейдеп, юғалы бір қалпақны кегізі болмай, шекер төәлік бағыкенде, мән дегенде деп, әлі қуамыса, чүнкі қаназлық деген асты характер кесерді жоу. Мәні қаназлық бағы, мәні қаназлық мұштағы дегенде, о, автоматик алда нерік тәсір көрсілді. Шын үшін диагнозын еніп қойу өліш керек. Яғни бұныңға дегат қылшымыз керек. Чүнкі мән абай сіздің аңылған дейінкен, өзімді өлдім ке, чоқым мәнді қаназлық бағыкен, чоқым бұны тәкшіртіп, қайсы түрді болшым керекен, деген ма, чоқым Әң ақырды сізді сұрайдың кішкене бір суалым. Мұшу кішік баллада, чоңлады ма ба, ғалиді нәсілеріне ешкі құмар болып қылыш, мәселен, жық баллады, мәселен, қағазия веліш, анадың кен, мәселен, топа, тамның кемдік, гәж дегендік нәсілерін ағызық сел веліш, мұшықыл әхваланы ма, қаназлықтың кәп шықыды, деп ашында дейді, лекен рас мұ елған мұ мәмін білемедім. Жық аталынан мұшақты да нем құп кетті, бола мұшта қылды, бұның сәбәбі немі де доқтыр қан апасы мешқанда кесел шықмады, деп шу уақыты кішкен бір. Әмде елгі бізмі вәтәлләді, мәселен, езіладың кеген кеселі, яғы мұстамында нормал бина үйді отамай, норма топылық үйді отағын болады ма, бұнда аламетлер болды. Әтті біздің бір қошынымыз вәтәнді қашқаның тонуда, әшен ерлік топысынды нандық яқтырып әкеп балысын егізген жо. Ашын еп оңшы алған. Бұл топы нәсілінің ішіш, я көмірі еш, я қымыз тамның ашына нәсілінің еліш, қаназлықның ке аламетедің болды. Лекен қан толықлыған ке бұла оңшылып кетемді дегенде тамамен оңшы алмайды. Бұл сенекнің қамлығыдың болды. Синик мадысының қамлығын болды. Төмір, синик дегелі әдетті қаттық немтүрдіге мадыла. Әнді бұны толықылған жағда, мүші, ұнас емекліктің, біз дейбатын тұрмышқын емекліктің қанда нәсілін толықылайымыз деген жағда қаблық емекліктілі. Мүсілінде почақ түрік емекліктілі әвілі, мүші бадам, мүші
қақ, мұшы нем түрдеке, яңақ дегендек, мұшы постулық емектіклер түрде, бұл сенекінің тұнықлап кеткіл болды. Әгер бала нормал бір палкус топыны қалап еген болса, оны елі бәк чекіліп кетмесі керек. Шо топының ішілгі бір маддіне, затай инстант топының ералған, топының ішілгі бір маддіне өз тәліп қоғады деп қараймыз. Ама бұл сенекінің мәқсус тұнықлайдыған бәден кіргендікке, шо сенекінге әсіді бәден бас сенекті сүмірілісіне лігістұрдыған маддылар ба мұ дегенде дорыла ба. Бұны яны докторларға көрініп, яздырыш керек, чүнгі бұны артық толықлаған жағда бәденге зарар кеп шығыды. Ама мұш балаларының тұрнақ еш адетті, қачалыс тұрнақ еш, оның келіқіндік резинкілық нәстәнін тішіліп еш, ананың келіқіндік чапалдарының ялдарының чайынап жүдіветтеш боланың әмісті балыда бір қаназлықның аламетті емес, бір қыл маддының қамлығының аламетті. Әнігі ма рөй кесел балаларының кепісіқ кеселдерді стресс, балаларының стресс сәбәбінің дайындайды, ама балаларының стресс диагноз қойшын, ал балаларының мадды қамлығыға диагноз қойш әң өнемлік деп қараймы, әмеден мойым деп қараймы. Яғни біздің бұл ерде білбелшіміз керектілікке, ол қаназлық тұрлан кеп шықмайды. Дұғыра. Алла разы болсын, айты, яқшы бізге мәліматларыны бәрдіңіз. Иншалла халқымыз бұны көргенден кейін өзді түрттілі шығы керекті болған. Мәсі шақсан мән біліп алдым Нұрғын әсілін, қендашларымызың біліп алғанды. Иншалла, мұш ақсы бір егіз кәпіні қысына тұғырдаптым. Алдын қетін программызден кейін Нұрғын қиындашымыз ғамелі вақыттеке әкваллардың мәсі сорған болды. Бәзелерге вақытты жауап қайтыралығын болдым, бәзелерге қайтырамыған болдым. Көпінші қиындашымызға вақытты қызмет қылышқа Аллахтың ярдым сұраймен. Хәм қиындашымызден кейін мұш ғазыр өзді қан аз ғамелі. Бұнда вақыт қанда қалмайды деп, ойыға беріп, бұяға беріп, үйді аны қиып, бұаны қиып, қиып, айығы шықмайдыған дауалашына қымай, сағылық ұчақларға беріп, ашын қоса қалған күндің башылап, тұқшыға қаназық дұрысын береді кен. Тәшіреткен кен, әқсіз береді кен, бұны үкіметінің әқсіз языды кен. Бұның үшін мұшы яғымылдар аялдарымыздың бұның сәл қарамастықыны, балалар тұғылып болған кен, мәсінен ұшақ-ұшақ тұғылып кетінген балы ба, шу баланымы апырып, қан тәшірісімі шықмайды, оның кішік баланымы қан тәшіртіп, оны қинашынамын зөр өрті ек, әқсіз қан толықлашыға әхмет берішіне, әм бұндың кенге мысалының программызда, программыз дейілген мәзмұланың халқымызге бір тамшының орында емес, бір тамшының мыңдан бір қысымшылық болсын ба, біз пайдасын етішіне үміт қылыма, қиындашымыздың яғни қандай мәслихат болса қабыл қылыма иншалла. Қиындашлар, уақыт мұнасиеті білен программамыз немесе ақырлаштырдыған болдық. Бұның кейін бізден тәләп қылдыған, яғни мау сағламылықымызға айып болған мама мәселеріне экранға еп шықсаңлар болды дегендік мәселелер болса, йорым қысыма ясаңлар болды. Әмаңларына Аллах құтап жүрдік, Аллахқа аманет.